Алдағы демалыс күндері еліміздің басым бөлігінде күн ыстық болады. Термометр бағамы кей өңірлерде 40 градусқа дейін жетеді. Ал батыста күн салқындауы мүмкін. Ал Астанада 1-2 тамызда күн ашық, 3 тамызда жауын шашын болуы ықтимал. Еліміздің оңтүстік өңірлерінде 35-43 градусқа дейін ауа температурасы жоғарылайды. Орталық аудандарда 35-40 градусқа дейін жоғарылайды. Ал солтүстік өңірлерде 30-38 градусқа дейін жоғарыласа, батысымызда 37-42 градустан 27-35 градусқа дейін төмендейді. Алматы облысының таулы аймақтарында және солтүстік өңірлерде кей жерлерде өткінші жаңбыр жауады, найзағай болып жел күшейеді.